Қайырлы күн болсын, Ерболдың оқырмандары! Мінекей, енді екі автокөліктің ортасына қойып жатырмық. Мына Hyundai Creta және Cobalt автокөлігінің ортасында. Автокөлік тізгінінде біздің оқушымыз Алмас. Сәттілік тілеп қойыңыздар. Қазір енді екі көліктің ортасына қоюды үйреніп жатыр. бір екі рет көрсеттік. Енді түріне қарағанда, былай түсінгендей болды және де істеген іс әрекеттеріне қарағанда да түсінген сияқты. Мінекей, қойдық. Сіздер енді комментарийға «О, молодец, Алмас, красавчик, күшті қойып жатсың» деп поддержка беріп кетуді ұмытпаңыздар. Шығып тексереміз. Аварийканы өшіреміз, жанбай тұрған. А, молодец, жемесең де холодец қой, короче.